Елімізде адвокатты қызметке көп жағдайда халықтың көңілі тола бермейді. Оған заң қызметкерлерінің ісіне қатысты түсіп жатқан арыз шағымдар дәлел. Мәселен, соңғы 2 жылда елдегі адвокаттардың үстінен әділет департаменттеріне 500-ден астам шағым түскен. Осы олқылықтардың орнын толтыру үшін әділет министрлігі адвокаттық қызмет және құқықтық көмек туралы кейбір заңнамалық актілерге өзгеріс енгізбекші. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Елімізде бүгінде 4683 адвокат бар. Қазақстанда жан басына шаққанда 4000 адамға бір адвокаттан келеді. Енгізілгелі жатқан өзгеріс алдымен елдегі адвокаттардың қатарын көбейтуді көздейді. Бәсекелестік болмағасын жұмыс сапасы нашар. Ал заң мамандығын алғандардың барлығы адвокат бола алмайды. Өйткені бізде бұл мәртебеге қол жеткізу үшін үміткер бірнеше сатыдан өтуі керек. Үміткерге адвокат мәртебесін алу үшін бірнеше күрделі рәсімді өту үшін және орта есеппен шамамен 1 миллион теңге төлеу қажет. Мамандыққа кіруді жеңілдету мақсатында кіру жарналарын төлеу алынып тасталынады жаңа жобада. Соны қазір әділет министрлігі қарастырылып жатыр. Енді келесі үміткерлер адвокаттар алқасына кірерде бұндай жарнама төлемейді. Негізінде елімізде адвокаттық қызмет және құқықтық көмекті реттейтін заң 1997 жылы қабылданған. Бірақ сол құжатта адвокаттардың біліктілігін арттыру, төленген жарналардың мәселесі мен қызмет сапасын қалай бағалауға болатыны қаралмаған. Енді талқыланып жатқан тұжырымдамада осы мәселелерге мән берілмек. Сонымен қатар жаңа заң жобасында адвокаттың қызмет үшін ақы төлей алмайтын азаматтарға тегін көмек көрсету мәселесі де қарастырылыпты. Ерекше назар аударатын мәселе пробоно дейді, тәжірибесін енгізу дейді. Яғни бұл халықтың әлеуметтік әлсіз топтарына тегін заңгерлік көмек көрсету дейді. Бұл бұрынғы адвокаттар туралы 97 жылы қабылданған заңда жоқ. Қазір пробоно бойынша. Осындай жаңашылдықтар бар тұжырымдама бүгінде әділет министрлігіне ұсынылған. Оның қашан қабылданатын туралы нақты ақпарат жоқ. Егер қолданысқа енгізілген жағдайда адвокат қызметіне қолжетімділік артып, қызмет сапасы жақсарады деген үміт бар. Мақсұт Жарылқасын, Батыр Оразбеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.